Президентке кандидат Каракат Абден Ақтөбе облысында жүр. Жергілікті жұртшылығымен кездесуі жалғасуда. Бүгін аймақ орталығындағы өңірлік штабта болды. Атқарылған жұмыстармен танысып, штабқа тапсырмалар берді. Сайлау алды штаб кестеге сай жұмыс істеп тұр. Қажетті техникамен толық жабдықталған. Ақпараттық материалдар жеткілікті. Штабта 4 адам жұмыс істейді. Облыс бойынша 135 волонтер тартылған. Штабқа сайлаушылар сауалдар мен ұсыныстарын белсенді жолдауда. Халықаралық сайлау эксперттері де штабтарға келіп, сұрақтарын қойып жатыр. Оның бәріне мынау өңірлік штабтарымыз жұмыс істеуге дайын. Штабтардың жұмысы мынау сайлау заңының талаптарына сай жұмыс істеуде. Қарақат Әбден бұған дейін Ақмола облысы, Қарағанда, Астана, Екібастұз, Семей, Павлодар, Талғар, Есік қалаларының тұрғындарымен жүздескен еді. Алдағы уақытта Қызылорда, Ұлытау, Түркістан, Солтүстік Қазақстан, Қостанай облысының сайлаушыларымен кездесу өткізбек.